Әлеметтік желілер бала түгілі ересектерді де күйзеліске ұшыратады. Ақшта жүргізген зерттеу қорытындысы осындай. Психолог мамандар кейінгі кезде адамдар арасында психикалық дағдарыс артқанын байқаған. Зерттей келе бұған әлеметтік желілердің де әсері барын анықтаған. Америка Құрама Штаттарындағы 4 университет бірлесіп жүргізген зерттеу пандемиямен күрес кезіндегі ересектердің мінез құлқын анықтауға бағытталады. Ол үшін 56 жасқа дейінгі 5000-нан астам адам таңдалып алынды. Зерттеу тобының жетекшісі психиатр Рой Перлистің айтуынша, алдымен күйзеліске түспеген адамдар арасында әлеуметтік желіні қалай пайдалану жөнінде сауалнама жүргізіледі. Араға біраз уақыт салып, желіні жиі қолданатын азаматтардың күйзеліске түсу ықтималдығын білу үшін сауалнаманы қайталап жүргізеді. Зерттеу авторларының айтуынша, Facebook, TikTok және Snapchat сияқты платформаны пайдаланатын азаматтар бұл жолы өздерінің күйзеліске ұшырай бастағанын және оның қайталану ықтималдығы жоғары екенін ашып көрсеткен. Балалар сияқты үлкен адамдарда ақпаратты басқаша қабылдап қалу ықтимал. Үнемі сізден көрі бақыттырақ көрінетін суреттер, сізге қарағанда жетістікке көбірек жеткен жандар, өмірі жақсырақ сияқты өзге адамдардың суреттері көптеген азаматқа жағымды әсер етеді деп айта алмаймыз. Үздіксіз теріс ақпаратты қарауда кері әсерін тигізеді. Әлеуметтік желі тоқтаусыз ағып жатқан суды мәжбүрлі түрде ішкенмен тең. Әлбетте, бұл зерттеудің нәтижесі әлеуметтік медианың алаңдаушылыққа келетін нақты дәлелдемейді. Дегенмен соңғы жылдары ақшта психикалық дағдарыстың өсіп келе жатқан айғақтайды, деді психиатрлар. Сауалнама бойынша мұндағы ересектердің үштен бірі жайсыз күйге жиі түсетін хабарлаған. Америкалық психологиялық қауымдастық азаматтарға әлеуметтік желіге қанша уақыт бөлгеніңізді қадағалаған жөн деп кеңес береді. Өйткені бағдарламалар сізді виртуалды әлемде барынша ұзақ ұстауға тырысады. Оның арты әлеуметтік желіге шектен тыс байланып, лайк санап өзін жұбататын әдет қалып келеді. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Ақштан.